Атом электростанциясын салу мәселесі қоғамның түрлі саласымен халық арасында қызу талқыланып жатыр. Дегенмен қазақстандықтар жалпы халықтық дауыс беруге бармас бұрын қандай дүниелерді білуі керек? Қорқынышқа орын бар ма? Бұл жөнде білу үшін студиямызға осы саланың басы қасында жүрген реактор жұмысын нақты білетін маман, ядролық физика институтының зерттеу реакторы кешені бас инженерінің орынбасары Асхат Бекбаевты шақырған едік. Асхат Қаусылы, қош келдіңіз. Сау болыңыздар ма? АЭС мәселесіне қатысты халықтың арасында түрлі пікір бар екені жасырын емес. Айтыңызшы, жалпы АЭС бізге не үшін қажет? Ара жігін ашып, маман ретінде түсіндіріп берсеңіз. Енді қазіргі таңда бізде Қазақстанда электр қуаты жетіспейді. Оны әркімге мәлім. Оны біз кешкі уақытта және таңертеңгі уақытта қатты пайдаланатын жағдайда біз Ресейден және Қырғызстаннан сатып алуға мәжбүр болып отырмыз осы электр қуатын. Енді осы атом электростанциясының қандай үлесі болатын электр желісіндегі үлесі 9-12 пайызға дейін жетеді бүкіл Қазақстанның үлесі. Енді оның пайдалысы ол тұрақты энергия көзі. Және бұл басқа елдерден тәуелділікті барынша жоя алатын электр қуаты болып табылады. Енді халықтың үрейі болғанда бұл АЭС, бұрынғы АЭС-тер сияқты жарылып қалуы мүмкін, тағы басқа оқыс оқиға болуы мүмкін деп айтады, және де экологиялық жағынан үрейлері бар. Бұл сұрақтардың бәрі осы технологиялардың дамуымен қатар АЭС-тің де дамуы жүріп жатыр. Қазіргі таңда қарастырылып атқан АЭС-тің түрі ол 3 және 3 плюс буынды атом электростанциясы. Яғни олардың қауіпсіздік деңгейі өте жоғары, және де эксплуатация жағынанда өте күрелі болғанмен ол қауіпсіздіктің деңгейі өте жоғары енді. Енді дүрлігудің қажеті жоқ дейсіз ғой? Иә, дүрлігудің қажеті жоқ. Сонда қазіргі уақытта халық арасында балама энергия көздерінде пайдаланса болады ғой деген пікірлер бар. Мәселен, жел энергиясы, су энергиясы, тағы да басқа энергия көздерінің осы атом электр станциясының қуатынан айырмашылығы қандай? Енді күн электростанциясына және жел электростанциясына келетін болсақ, олардың атом электростанциясынан айырмашылығы ол тұрақсыз электроэнергия. Яғни күн болса электроэнергия болады, жел болса электроэнергия болады, қалған уақытта болмайды. Ауа райына байланысты болады. Ал атом электростанция ол 24 сағат бойы жұмыс істейді, 365 күн жұмыс істейді, яғни тұрақты электр көзі. Енді бұл технологиялық жағынан күрделі болып тұрды, жаңағы біздің электр желісіне әрдайым электр қуаты келу керек тұрақты түрде. Ал жел электростанциясы, күн электростанциясы ондай қуат бере алмайтындықтан оны қарастырған бір жағынан жөн, бірақ локалды түрде. Ал АЭС бұл күрделі түрде бүкіл Қазақстан территориясына электр желісіне кіретіндей қарастырылады. Яғни бүкіл Қазақстанда электр энергиясымен тұрақты түрде қамтамасыз етуге қауқары жетеді, солай ма? 10-12 пайыздай. 10-12 пайыздай электр қуатын береді. Жаңағы біздің қарастырып отқан екі блокты атом электростанциясы қуаттылығы 2,8 гигаватт беретін атом электростанциясын айтатын болсақ. Атом электростанциясын салуға ниет білдіріп отырған мемлекеттердің мүмкіндігін қалай бағалайсыз? Жалпы осы АЭС қанша уақыт салынады? Халық игілігін қашан көреді? Енді мамандардың айтуы бойынша бұл салынудың уақыты 10 жыл мен 12 жылдың аралығы болады. Қауқарын қарайтын болсақ, бұл атом электростанциялары жаңа шорт-лист бойынша бізде 4 типті реактор қарастырылып жатыр. Ол 4 тип, бәрі 4-теуі де сулы реакторлар. Яғни бұл реакторлардың қауіпсіздігі деңгейі өте жоғары. Бұның
ерекшеліктері ол екі контурлы, екі тізбекті болып табылады. Жаңағы үрейлендіретін тағы балқаш суына әсерін тигізеді. Сондай-ақ бұл екі контурда замкнуты дейді ғой енді. Суы балқашқа қайттан ақпайды. Жақсы. Тақырыптың үрегінде берген мәліметіңіз үшін алғыс білдіреміз. Дәл қазір еліміз үшін маңызды болып тұрған салада атқарып жатқан жұмыстарыңыз жемісті болсын. Рахмет. Еске сала кетейін, атом электр станциясына қатысты ой бөліскен ядролық физика институтының зерттеу реактор кешені бас инженерінің орынбасары Асхат Бекбаев болды.